Кіші жұма бейсенбіде Қазақстанға Түркия президенті Реджеп Тайып Ердоған ат шалдырды. Былтыр тамыздан бастап билік тізгінін ұстаған Ердоған өзі ата-бабамның отаны деп ағынан жарылған Қазақ жеріне алғаш рет ресми сапармен келіп кетті. Әлбетте, бұған дейін саясаткердің Қазақстанға талай жол түскен, ол кезде Ердоған ел үкіметін басқарған еді. Жас кезінен лимонадпен тоқаш сатып, еңбекке ерте араласқан Реджеп Тайып саяси жүйенің түрлі бұралаң бұлтарыстарын бастан кешіп, әбден ысылған саясаткер. Түркиядағы ең беделді әділет және даму партиясын құрды. 4 жыл Ыстамбұлдың әкімі болды. 11 жыл Түркия үкіметін биледі. Ал енді қазақ пен түріктің қарым-қатынасына келсек, марқұм Тұрғыт Озалдың бір ауыз сөз жетіп жатыр. Азаттықтың алғашқы жылдары Қазақстанға сапары кезінде біздің әріптестеріміз Түркияда қанша қазақ бар деп сауал тастағанда, Тұрғыт Озал тосылмастан, мен қосқанда Түркияда 60 миллионнан астам қазақ бар деген екен. Демек, Анадолы жұртымен алаш баласы бір атадан тараған туысқан қарындас. Түбіміз бір, тіл ұқсас, дін ортақ. Саяси тұрғыда да стратегиялық серіктеспіз, экономикалық жағынан алыс берісі көп әріптеспіз. 24 жыл болды, кіші Азия түбегіндегі Түркия мен Қазақстан арасындағы алыс беріс тоқтаған емес. Қазір елімізде 1000-нан аса түрік компаниясы тіркелген. Көбі шағын және орта бизнес саласында жұмыс істейді. Екі ел арасындағы былтырғы тауар айналымы 3 миллиард долларға жеткен. Бірақ бұл көңіл марқайтатын көрсеткіш емес. Болашақта кемінде 10 миллиард долларға көтеру жоспарланған. Бір шоғыр министрлерін ерткен Ердоған не мақсатпен келіп кетті бізге? Ресми сапардың жайын Жайнагүл Төлемістен білейік. Бауырлас Түркия мемлекетінің президентін елге шақырған елбасының өзі. Реджеп Тайып Ердоған президент лауазымында Қазақстанға тұңғыш мемлекеттік сапармен келіп отыр. Бұл кездесу қазақ-түрік қарым-қатынасының жаңа парағын ашты десе де болады. Алдымен екі президент оңаша отырып кеңесті. Ауқымды тақырыптарды талқылады. Сауда экономикалық, инвестициялық, өнеркәсіптік, көлік транзит және мәдени гуманитарлық салалардағы байланыстарды тереңдету жолдарын бірлесіп қарады. Сіздің басқаруыңызбен Түркия көп жетістіктерге жетті кейінгі 12 жылда. Оны дүниенің барлығы біледі. Түркия жер жүзіндегі 16-шы экономика болып саналады. Осының барлығы елдің еңбегі, сіздің еңбегіңіз. Өте қомақты делегациямен келдіңіз. Бүгін бизнес форум өткіземіз екі елдің арасындағы. Сондықтан бұл сапарыңыз екі елдің арасындағы қарым-қатынасты жаңа сатыға көтереді деп сенеміз. Әлемдегі күрделі экономикалық ахуал жағдайында Қазақстан қарқынды дамып, елеулі табыстарға жетуде. Бұл бізді қуантады. Ақордада Қазақстан мен Түркия арасындағы жоғарғы деңгейдегі стратегиялық ынтымақтастық кеңесінің екінші отырысы да өтті. Бұл басқосу екі жақты ықпалдастықты арттыруға бағытталған. Бауырлас екі ел бүгінде жаңа синергия бірлескен экономикалық бағдарламасын жүзеге асыруға ниетті. Ал жаңа бағдарлама құрылыс, өндіріс, машина жасау, инфрақұрылым, химия екі елдің барлық салалардағы әріптестігін мығымдауға жол ашады. Қазақстан мен Түркия ежелден Ұлы Жібек жолының бойында тіршілігі тосқан елдеріміз. Түркия инфрақұрылымы дамыған аса маңызды транзиттік ел. Мен түрік бауырларымызды Нұрлы жол бағдарламасына және Қазақстанның инвестициялық бағдарламасына қатынасуға шақырамын. Өткен жылы екі ел арасындағы алыс-беріс ауқымы 3,5 миллиард долларды құрады. Елімізде жұмыс істейтін 1600-ден астам кәсіпорында түрік капиталының үлесі бар. Түркия кәсіпкерлері жаңа елорданың құрылысына белсене қатысты. Қазірдің өзінде құны 1,5 миллиард долларды құрайтын 14 инвестициялық жоба жүзеге асып жатыр. Президенттер жыл сайынғы тауар айналымының ауқымы 10 миллиард доллардан кем болмауы керек деген меже қойып отыр. Қазақ-түрік саяси диалогының ауқымы ұдайы кеңейіп келеді. Біз саяси ынтымақтастықпен барыс-келіс бағытындағы жұмыстарды жүйелі түсуге кірістік. Мұндағы басты мақсат халықтардың достығы мен байланыстығын одан әрі тереңдету. Сауда экономикалық инвестиция мәселелері жан-жақты талқыланып, бірқатар уағдаластыққа қол жетті. Осы сапар аясында Түркия президентімен бірге келген көптеген бизнес іс адамдары мен Қазақстанның іс адамдары 26 объектке қол қоятын болады. Білдіңіз үзіре, Түркия ілі
Халықаралық платформаларда кандидаттығымыз тұрғысында екі ел өзара қолдауын жалғастыруда. Қазақстанның 2017-2018 жылдары болатын Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшелігіне кандидатурасын ілгерілетуде Түркия міндетті түрде қазақ халқына барынша қолдау жасайтын болады. Осы орайда біздің қажетті құрылымдар тиісті көмегін жасайтындығын атап өткім келеді. Келіссөздер қорытындысында мемлекет басшылары бірлескен мәлімдемеге қол қойды. Қазақстан тарапы инвестиция көлемін жыл сайын 500 миллион долларға дейін ұлғайтуды көздеп отыр. Екі ел инфрақұрылымдық инвестициялық қор құру мәселесін қарастыратын болды. Бұл жобаларды жүзеге асыру Түркияның Қазақстан арқылы Қытайға, шығыс және оңтүстік шығыс Азияға шығуына мүмкіндік береді, ал біздің ел үшін Түркия арқылы Еуропа мен таяу шығысқа жол ашылады. Биыл біз Қазақ хандығының 550 жылдығын атап өтейік деп отырмыз. Түбі бір түркиялы басшысының бұл сапарының символдық мәні бар. Түркия Қазақстанның ең жақын сенімді саяси және экономикалық әріптесінің бірі. Ортақ тарихи тамырдан нәр алатын байырғы байланыстарымыз қазір стратегиялық сипат алып отыр. Екі ел ынтымақтастығының маңызды бағыты бірлескен көлік транзиттік әлеуетті дамыту. Нақтылай түссек, келешекте Жезқазған Бейнеу теміржол магистралін жаңадан салынып жатқан Грузияның Ахалкалаки және Түркияның Карс теміржол желісімен интеграциялау мүмкіндігі қаралып жатыр. Екі ел іскерлері бас қосқан бизнес форум кезінде бірлескен жобалардың тізбесі жасалды. Ол тізімге жалпы құны 2,8 миллиард доллардан асатын 23 бизнес бастама енді. Келешекте оңтүстік экономикалық аймағы түріктердің басқарылуына берілуі мүмкін. Бұдан бөлек қазақ-түрік индустриалдық аймақтарын құру мәселесі қарастырылуда. Қазақстанда жаңа саясат, нұрлы жол саясатын жүзеге асыру басталды. Біздің жердің көлемі дүниеде 9-ші орында. 2 миллион 700 мың шаршы метр жеріміз бар. Оның барлығында жол болмаса, қарым-қатынас болмаса экономика дамымайды. Соныменен Қытай менен Европаның арасындағы көпір Қазақстан болып саналады. Сондықтан алдағы 3 жылда Астанадан оңтүстікке, батысқа шығатын басты көлік магистралдары, сондай ақ іргелес логистикалық инфрақұрылымда оқам инвестиция бөлініп жатыр. Барлық Қазақстанда жұмыстар жүргізіліп жатыр, барлық тараптан. Батыс Қытай, батыс Европа 2700 километр жол автомобиль көлігі биыл бітетін болады. Қытайдың шекарасынан Каспийға дейін 1700 километр темір жолды салып біз бітірдік. Ол жолды Иран арқылы Парсы шығанағына шығардық. Ендігі жолдың ары қарай болатын Ресей арқылы, Қазан арқылы Еуропаға шығатын автокөлік жолдары болады. Бұл форум қазақ-түрік бизнес өкілдерінің тығыз қарым-қатынасы мен ынтымақтастығын арттырады. Жақсылығы да көп болады деп айталамын. Өз атымнан Қазақстан президенті мен халқына алғысымды жеткіземін. Біз өз ата жұртымызда екенімізге нық сенімдіміз. Бұл түбі бір түркі жұртының достастығын одан әрі арттыра бермек. Жайнагүл Төлеміс, Алматы, Абдираман, Айдын Нұрғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен апта кезеді.